Вафлиге қажетті заттар описание бөлімінде толық көрсетілген. 3 жұмыртқаға қантты қосып, венчикпен немесе миксермен қанты ерігенше араластырамыз. Сары майды ерітіп құямыз. Майдың температурасы жылы болу керек. Егерде ыстық болса, вафли дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Енді қаймақты қосып араластырамыз. Қаймақтың орнына греческий йогурт қоссаңыздар да өте дәмді болады. Ұнға қопсытқыш қосып араластырып аламыз. Онда міндетті түрде електен өткізіп қосамыз, сонда вафли воздушный болып шығады. Оның барлығын бірден қоспай, 2-3-ке бөліп араластырамыз. Достар, менің каналымда өте дәмді болып шығатын торттардың, пирогтардың, шоколадный вафлидің рецепттері бар, және де ыстық тағамдардың, салаттардың, таңғы астың рецепттері бар. Каналыма өтіп қарап кетіңіздер, қажет болып қалар. Осындай консистенция болып шығады. Егерде оның кішкене көбірек қосып, қою болып қалса, 2-3 ас қасық сүт қосып жүрсеңіздер болады. Қызып тұрған вафельницаға 3 қасықтан салып, 7-8 минуттай пісірдім. Әркімнің вафельницасы әртүрлі, сол себепті пісу уақыты да әртүрлі болады. Вафли пісті, өте әдемі болып шықты. Өзімнің қалауым бойынша осылай әдемілеп қойдым. Бұл вафлиді қаймақпен, сгущенкамен, джеммен, вареньемен деген өте дәмді. Мен вафлиді тек қана осы рецептпен жасаймын, өйткені осы рецептпен әрқашанда осылай әдемі болып шығады. Қараңыздар, қандай жұмсақ, нәзік, воздушный болып шықты. Осылай жұмсақ болу шығуының себебі құрамына қаймақ немесе греческий йогурт қосу. Осы рецептпен жасап көріңіздер, достар. Жақындарыңызды қуантыңыздар, әсіресе балаларға қатты ұнайды. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Мен қатты қуанып қаламын. Көп рахмет сіздерге. Ас болсын.